намаз оқыған өзінде де мен намаз оқып жатырмын десе, ол мәнсіз болады, құнсыз болады да, мен намаз оқып жатырмын десе ше. Ол жерде тек намаз қалу керек. Тек намаз оқып жатыр. Әрекет. Мен емес деу керек та. Тек әрекеттің өзі болған кезде ол бар болады. Мен жоқ болған кезде. Құр намаз қалған кезде. Немесе құр құлшылық қалған кезде. Мен жоқ болған кезде құлшылық бар болады. Сөйтіп, екінші дәрежеде өзін тани бастайды ғой. То есть, ақыл жұмыс істейді екінші дәрежеде. Ақылын таниды, өзін таниды. Үшінші дәрежеде сезімдерін тани бастайды. Сезімдермен танысады. Сол кезде иман келтіре бастайды. Жүрекке бет бұрады. Жүрек бар екенін көре бастайды, таниды. Сөйтіп бұл дәрежеге барлық діндегі адамдар жетеді. Жете алады да. Христиандар да, буддисттер де, басқалар да үшінші дәрежеге жете алады. Бәрі Құдайын таба алады. Ал төртке бәрі жете алмайды. Төртте мойындау бар. Төртінші дәрежеде. Толық мойындап, оны орындау бар да, әрекетке өтеді. Тек қана қабылдау емес, тек қана сезіну емес, сонымен әрекет ету. Төртте басталады. Оны нағыз мұсылмандар істей алады. Төртке басқа діндер өте алмайтын себебі, кітаптардың бәрін қабылдамайды, пайғамбарлардың бәрін қабылдамайды. Сол үшін өте алмайды. Сол үшін орындау да болмайды оларда. Әрекет те болмайды да. Тек біліп, сезініп қалай береді. Бірақ әрекет жасамайды. Сөйтіп, төртте жүректер тыныштық табады. Немен? Алланы еске алумен дейді. Алланы еске алу деген сөз тоқтамайтын процесс. Әр дәреже ол процесс. Процесс тоқтаған кезде кері қайтады. Әр дәреже ол процесті. Жаңағыдай сұрақ тоқтаса, кері қайтады. Болотаға. Тұрғын су болады, сасиды. Сұрақ қоя бастаса, ағын су болады, тазарады. Ағын суда арам жоқ дейді ғой.